Алаш арыстары Мұхтар Әуезов мұражайы еліміздегі алаш арыстарына арналған тұңғыш мұражай. 1997 жылы заңғар жазушымыз Мұхтар Әуезовтің туғанына 100 жыл толуына орай Әнияр Молдабаевтың үйінде ұйымдастырылған. Уақытында бұл үй Абай түскен семейдегі санаулы үйдің бірі болған. Мұражайдың тағы бір ерекшелігі 1921-22 жылдары Әлихан Бөкейхан мен Міржақып Дулатұлының отбасы осы үйде тұрған. Бұл жайында Гүлнар Міржақып қызының естеліктерінде айтылады. Енді біздің музейімізде көптеген жәдігерлермен қазіргі таңда толықтырылып жатыр. Соның бірі Әлихан Бөкейханға қатысты құнды құжат, яғни 15 маусым 2023 жылы 2 жылдық күрделі жөндеуден кейін музей қайта көрермендерге есігін ашқан болатын. Сол кезде салтанатты ашылу кезінде қазіргі заман құжаттандыру орталығынан бізге осындай бір құнды Әлихан Бөкейханға қатысты құнды құжат әкеліп тапсырған еді. Соның бірі міне Әлихан Бөкейханның өз қолымен жазған 1919 жылы 29 қыркүйекте жазған, яғни Семей қаласының басқармасына жазылған рұқсат хаты екен. Міне өздеріңіз көрсеңіздер болады. Орыс тілінде жазылған, яғни город Алаш Әлихан Бөкейхан деп өз қолымен қол қойылған екен. Мұражайда алаш қозғалысы жайындағы мәліметтер, алаш арыстарының еңбегі мен өмірі, Мұхтар Әуезовтің семейлік кезеңіндегі деректер бір-бірімен байланыста көрініс тапқан. Әлихан Бөкейхан өз қолымен жазылған құжаттар туралы және басқа да жәдігерлер туралы ертең арнамыздан тамашалай аласыздар. Ботагөз Мұратқызы, Мұбарак Акебаев, Арлан Исаков, ТВК6, телеарнасы.